Дулат Исабеков әпке драмасы. Сахна төрінен Қамажай мен Қабеннің тұлғалары көрінеді. Қараңғыдан шығып, олар бері жақындайды. Телефон шырылдайды. Алло. Мен ғой, саламатсыз ба? Сен бе едің, саламат па? Таусың сынық қой, ауырып тұрған жоқсың ба? Жоқ, үй тіршілігінен шаршандықтан шығар. Өткен жолы неге келмедің? Мен бе? Мен келдім. Қабен күліп. Неге алдайсың? Мен сені 2 сағат күттім ғой. Мен келсем сен ұзап кетіп қалыпсың. Шынымен ба? Шынымен сен келдің бе? Иә, мен барсам сен жоқсың. Жоқ, сен жоқсың. Сен жоқсың. Онда мен бүгін дәл сол уақытта тағы да келемін. Осы сөзің рас болса, шығамын деп уәде бер. Иә. Қамажай, не дейсің тағы айтшы? Шынымен шығасың ба? Қайта айтшы деймін. Қашан? Ертең. Сағат қаншада? Кешкі сағат 7 мен таңғы сағат 4-дің арасында. Сонда 9 сағат бойы бір орында күтіп тұрғың керек па? Егер күтім келсең. Жарайды, келістім. Таңға шейін күтем, тек келсең болды. Үйде Омар, Нәзила, Гаухар. Қамажай кіріп келгенде Нәзила орнынан ұшып тұрады. Жолдастар, Қамажай аңырып тұрып қалады. біздің әпкенің жеке мәселесін қарауға арналған үй жиналысы ашық деп жариялаймын. Түрлі себептермен жиналысымызға 2 адам қатыса алмай отыр. Тимур қызбен кездесу етсе, Ермек түнгі сағат 11 болғандықтан ұйықтауға кетті. Жиналыс ашық дегенде қол көтеріңіздер. Өзі баста бәрі қол көтереді. Ойбай-ау, сендерді. Бұлар не? Мен сәт кеш қалғаным. Жолдас Оспанова, отырыңыз. Мыналардың дені саумен. Оспанмас нес? Әпке немесе әлгі мамыля демеуші ме едіңдер? Сіз бұл жайында өзіңізге сөз бергенде айтасыз. Сонымен істегізсей. Осы шаңырақтың берді мүшесі, әрі басшысы Оспанова Қамажайдың өзге мүше отбасымен ақылдаспай, өз бетінше жұмысқа орналасқаны бәріміздің ашуымызды қоздырған белгілі. Бұл жайында кімнің қандай ойы бар? Мен Қамажай апайдың ертеңгі жұмыс күнімен құттықтаймын, бірақ та бізге айтпағанына өкпелімін. Бұлмай тұрғыдан қарағанда, әрбір адам өз қоғамына қай жақтан болса да пайдасын тигізуі тиіс. Қазіргі жағдайда адамның ой еңбегі мен қол еңбегінің арасындағы айырмашылық жойылып, оны психологиялық деп. Сіз конференцияға не жауап тұрған жоқсыз, сондықтан нақты сөйлеңіз. Ғылымға негізделмеген ақпарат әлсіз болады, сіздерге түсініктірек болсын деп. Я, әйтеуір тез айтып болшы. Бұл кісінің жұмысқа орналасу заңды, және біз үшін күтпеген жай. Демек біздің отбасымызда шығыс көп те кіріс аз деген сөз. Болдың ба? Әйтеуір. Болдым. Онда тезірек отырыңыз. Не қайтпайды? Сендер мен жұмысқа орналасуын намыс көріп отыр екенсіңдер ғой. Бұлардың дұрыс емес. Жоқ, сіздің кондуктор болған жүрек намайды. Иә. Бұлардың дұрыс емес. Жұмыстың жаманы жоқ. Ермекжан не істейді? Үйде өзі жалғыз отыра алады. Үйге Тимур мен Сұлтан кіреді. Түн жарымда қайда жүрсіңдер? Тыныштық па? Мысыр, өткен жол ұятта болып қалыпты, сіздердің кешірім. Иә, айып бізде де бар. Үйге келген қонақты қуып шыққандай болды. Қарындасың балық жасаса, кешіресің. Неге сосып қаласыңдар? Отырыңдар. Әпке, сіздің үйде тұрып жұмысқа барыңыз керек қой, ұйықтамайсыз ба? Жұмыссыздар ете тұрып үйренгенмін ғой. Жұмыс, не жұмыс ол? Сіздің мамуляныз құрметті тақсыр ертеңнен бастап жұмысқа шығады. Автобустың кондукторы айлығы 30 000 теңге. Мамуля, рас па? Рас. Ал біз ше? Бізді нес? Онда не болушы еді? Біз дегенім... Ей, сендерге не болған өзі? Сөздерінде береке жоқ қой. Біресе бүлдірген саусыңдар ма өзі? Мамуля, біз... Мен үйленем. Үйленемін? Үйленеді. Осыған жеттің кімде? Қош болың, бостандық. Кімге? Камаға. Пауза. Мен не дейін? Бақытты олыңдар, бірақ... Мамуля, Мас, Гаухар, сендер немене менің үйленгеніммен қуанбайсыңдар ма? Барлықтарын құшақтайып, бетімнен сүйектеп, қуанып, алып шығып келсем, қайғылы хабар естігенде түн жұртында қалдыңдар. Мен сендерге бөтемін бе? Білегіне маңдайын қойып қабырғаға сүйенеді. Қамажай көзіне жас алып. Теміржан, қой ұнайма. Келіп оның құшақтайды. Сені бөтейін деп, тойды жасаймыз. Дүркіреп тұрып жасаймыз. Тимур басын көтермейді. Менің бос сұрақта ақшам бар. Гострақ? Вот страховщик, залмын қарашы өзіңнен. Теміржан, көтер басыңды. Тоқтатыңдар өлкеден. Енді ағаның алдына бар. Енді ал мен соның сөзін алғаным жүр. Мен өзімді сол естейін деп едім, бірақ батылым жетпеді. Омарға жақындайды. Омар, рұқсатын бересің бе? Омар галстугын түзеп. Отбасы кішігір мемлекет, оған жалғыз махаббат жеткіліксіз. Және отбасы басшысының бойында мейірбандық, мейірімділік, тағы да басқа көптеген компоненттер болуы тиіс. Бұл сенің рұқсат бермеймін деген сөз емес пе? Егер осы қасиеттер қалыптасқан болса, қалыптасқан, шайлық болдық. Ондай жағдайда мен інімнің үйленуіне рұқсатымды беремін. Геп Тимура!
Сұлтан-ау, сонда тойға шамалмақшы. Асыл сен естілеме керек? Жоқ, асығыс емеспіз. Дайындалуға уақыттарыңыз бар. 5 күннен соң. 5 күннен соң, ойбай-ау, асыл болғанда қандай болмақ? Андық мұны қалу дегендей, ертең жұмысқа шығатын едім. Телефон соғып ескертейін десем, әлі онда шыққасын танымаймын. Ертерек бар, ескертедім. бір күнде сайлансыз ба? Шықпай жатып па? Сонда ертең автобустар кондукторсыз жұмыс істейді ме? Қабел мен Қамажай есік алдына келіп тоқтайды. Міне енді, үйге де келдік. Енді қоштасайық. Бірнеше күн бойы бағаннан осы бір сағат болған ма? Тағы жерде жұмсап кетеді. Жоқ, мен болмасам кішкентайым жырқамайды. Ал менің әлі сөзіме әлі жауап бермеді ғой. Қабел, ол қиын сияқты. Бір сағатқа қиып тастай алмай тұрған әндерімді өмір бақи қалай қоямын? Мен олардың әпкесі емеспін. Анамыз көз жұмғаннан бастап ана баламын. Сенің жолың басқан, менің жолым басқан. Қамажай, сен уайымсызсың. Қойшы осындай сөзді. Екеуміз үй болған соң сол кішкентай емікті қолымызға аламыз. Жоқ, мүлде қисынсыз. Онда бәрін де қолға Қамажай күліп, Жоқ, аламыз. құшақтамақ болады. қой, бала болмайық. Бізге бала болу жараспайтын секілді. Жасыңа жетпей егделікке қойып жүрсеңші, кәрілік қайда қашады дейсің. Қабел, мен сені түсінемін, бірақ амалым не? Үйдегі төртеуі төрт азамат болмайынша мен өз қарымды ойлауға хақым жоқ. Өз жөнін тауып әке кетті. Талқаны таусылып шешебай құсарманда ол кетті. Тағдырдың соққысынан есеңгіреген көкіректерінен қайғыланып бола бастағандар. Не болса ол болды, мен өз жеріме кетсем, одан не болмақ? Кешір мені. Бақына кедергі болып келмейді. Сенің қазір кетуің керек. Әндерің біреу шықпаса, не болады? Ертең ертерек жұмысқа да бар керек. Жұмысқа өзіме орналастыратын едім ғой. Жоқ, сен орналастырсаң, борышылық қалар дейді. Мүмкін әлі де ойланарсың. Жоқ, ойлап болғаннан соң. Тағы күте тұрайық. Күтпей ақ қой, қоштасам болды. Баяғы үй. Барынша қатты қойылған музыка астында жастар биі қыза түскен. Ішінде Тимур, Камила, Сұлтан, Светлана бар. Би ережесі сақталып қалды. Назира би Гаухар кіреді. Бұл знай емес, день хорошее настроение. Жоқ жерде мерекелік табақ өтіп дауыспан екесіне ғой. Біле білген адамға өтіп бара жатқан әрбір күн мереке. Дауыстарыңыз билеңдер. Сіздердің әрбір күндеріңіз мереке болсын деп, деніңіздің саулығына ылғи қуанып, тұнжанға шынжып бес екендесінде, арғы ата-анаңыздың әкеңіз майданда қан төккен, би беріңіздер. Назила қойсаңшы, Кемшан тағы да ренжіп қаламыз ғой деді. Ол ренжітті, бегенімізбен бәріміз оны әуені төкелген. Тимур тоқтат енді, жетесі екен дегенді. Ата сақалын аузынан бүкеше ішіп қойдан бөлімге алсаң енді, есін кіретін кез болған жоқ па? Тимур Қамажайға. Мен мамода мен арызға телевизор лақтырып жіберемін. Лақтырған несін? Кәдімгідей жолдастардың алдында абыройымды жұрдай қылып кетті. Назилаға қарай жайлап қозғалады. Бір ашуыңды береді, біз 5-ші ауылда тұрамыз ғой. Әке, әртіппен. Тимур, лақтыра алмайсың ғой, қорқам, жүресің. Мен болсам лақтыра салушы едім. Кетші. Сеніміз өз үйімізде қонақ күтіп, көңіл күткен хақымыз жоқ па? Бар, бірақ қойды жағы сендер ғана тұрмайсыңдар. Жақында оның тетәрте қорқайды. Әкем жұмыстан шығып келді. Мына бөлмеде бала ұйықтап. Билеш болып жатқанда ресторанға алып келейін. Ортасын беріп, ревизия жүргізіп. Онда қыстаққа кетіңдер. Мысалға ой келеңдер. Ол жақта ревизияда ремонты жоқ. Шілестен бара жатыр, одан да бір жылдың ертеңін ерте жүрсің, сонда өтуге кісін болмас. Байқауымша сіздер мықтап ұстаған болғаныңыз керек. Ол біздің шаруамыз. Айтшы, сен неге дауға шықпайсың? Әлде әпкең секілді үй бағып жүрмегенсің бе? Назила тістеніп. Тым болмаса шоғақсыңыз бар деуші едім. Ол да шоқ екен ғой. Шығыңыз үйден. Мынағыз бізді тағы да екен болып шықты. Кетейік жолдастар. Бәрі шығады. Сұлтан, Светлана. Камила креслоға отырып сол қылдап жылап жібереді. Құдай-ау, қайсыларын сөздерін жатаса беріп басым қатты ғой. Әке, басымды қатырмаңыз. Ермектің басылғанын. Қамажай кетеді. Іштен Омар шығады. Қолында портфель бар, киініп алған. Иә, тағы жоқ болсын. Жоқ кетіп қалған ба? Сен жұмысқа кірген кезде ұйықтап тұрған сау мұсың? Омар таңданып. Камила неге жылап отыр? Адам тек ренішпен қайғынан жыламайды. Қуанышты. Иә, ол не қуаныш? Ден хороший настроение? Омар иығын қомдап. Сенің сөзің мен шындықтың арасындағы байланысты көріп тұрған жоқпын. Жарайды, онда мен кеттім. Ертеңге дейін мақаламды бітіруім керек. Оған қарсылығым жоқ. Айтпақшы, Гаухар, сен де бірге қайтқаның жоқ. Бәрібір бүгін сабақ оқуға ешқандай сөз көңіл күйге соқпады. Япырай, мен құттық болмақ бола бердім ол. Оның Гаухар деген үйдің апарып тағаны жөн.
Жетті калпады бердім. Қамажай телефон номерін теріп жатыр. Алло, бұл жатақхана ма? Маған Теміржан керек еді. Тимур Оспан. Әй, алтыным сол. Қалың қалай? Камила қалай? Иә, біз аман есенбіз. Нәзила ағылшын тілінен сабақ беріп жүр. Ерменжан жазған хатын алдың ба? Иә, жақсы оқып келе жатыр. Салған ақшамды алдық, енді салмай-ақ қой, бізге жетеді. Омаржан айына $600 алады. Не дейсің? Бригадир етіп сайлап дейсің бе? Құтты болсын жарығым. Көзін сүртеді. Осында жүргенін тентек едің. Телефон соғып тұрсаншы. Жарайды, сау бол. Сөйтіп, бұл да өз жөнімен кетеді де. Өз жөнмен емес, үкіметтің тапсыруымен барады. Иә. Бәлкім сен неге кетіп жатсың? Бәрін кетіңдер. Мен қалайын жападан жалғыз. Жалғыз сұрамаңыз, жақын Құдай қаласа Ақтау жақтан кішкене немерең де келіп қалады. Одан соң әкеп тастайды ғой, Омар да кешпес. Қамажай күліп. Айтқаның келсін. Ол үшін алдымен Омар үйлену керек қой. Компьютер меңгеруші болып үйлену деген қиын деп кім айтты сізге? Нәзила, сен сурет емессің, мұғалімсің. Абайлап сөйлесейші. Абайламағанда да солай. Кім екенін білесің бе? Кім екенін өзің ойлап тапшы. Қайдан білейін, осы жол қыз болып шошаңдаған біреу болмаса жайлап еді. Жоқ, шошаңдаған емес. Өте сыпайы, ақылды, көрікті. Еще сізді туған әпкесіндей сыйлайды. Не дейді? Мыналар жынырған бейт, Гаухар? Иә, дәл таптыңыз. Қамажай теңселіп тұрып қалады. Бәрін шеттерінен залымсыңдар. Ол екеуін залымдығы жоқ. Екеуін иіп әкелдім де тоқаласып та қойдым. Мүмкін сен де кететін шығарсың. Жоқ, мен ешқайда кетпеймін. Өмір бақи сенің қасында боламын. Тентегім ол сонда тұрмысқа шықпаймын деген бе? Шықсам да, шықпасам да, мәңгі бақи сенің қасында боламын. Үйде той, ұзын үстел лық толы. Қарсы беттегі қабырғада ана портреті. Оның астында 60 жас деген жазу көрініп тұр. Көрші әйел кіреді. Қолындағы гүлін үстел үстіндегі базаға қояды. Бақыт деген осал деймін, Қамажай. Аналарының тойы құтты болсын. Бәрін жеткіздің, бәрін өсірдің. Азамат деген сенде ақ болсын. Көңіліңізге рахмет көрші. Темір мен Омар да келеді, кешігіп жатыр. Келеді ғой, қара шаңырақ болғанда қайда жібереді дейсің. Ай, Қамажай, өз дегеніңді орындап, бәрін жеткіздің, бәрін өсірдің. Омары ғалым, Тимур бригадир, Нәзила мұғалім, Ермек оқушы. Енді өзіңді де ұмытпасаңшы, саған ешкім ренжи қоймас. Қайдам, осылардың анасын жоқтатпайды, өзім ана болып кеткендей, бәрі кішкентай баладай көрінеді. Туй, Қамажай, қызықсың ау сен де. Сенің орныңда басқаны қайдан мұна мен төз алам ба, жоқ па білмедім. Білсем де, қолымнан келмес деп қорқам. Менің де қай бір жүрек түккен дейсің, соларға дейін мейірбан шарп болып шығады. Айтпақшы, үйге шал да кетіп қалған шығар. Әлгінде жиналыс отырып звондап еді. Келсе, осында ертіп әкелейін. Қазір қайтып келемін. Шығып кетеді. Ермек кіреді. Қолында телеграмма. Өзінше күбірлеп оқып келеді. Мамуля, телеграмма. Не дейді? Жүрегім бір нәрсені сезгендей еді. Оқиды, репродуктор. Мамуля, бригаданың жылдық жоспарының орындалуы жайлы өндірістік басқарма алдында ертең есеп берумен байланысты бара алмайтын болдым. Ол үшін бәрінен 1000 мәрте кешірім сұраймын. Тимур. Мамуля, кешір. Қазіргі түркі философиясының теориялық мәселелері бойынша Анкара қаласында өтетін халықаралық конференцияға шұғыл аттанып бара жатырмыз. Қайда жолда міндетті түрде соғамын. Өзіңді құшақтап сүюші Омар. Келмейді де. Әпке, олар енді келмейді ме? Иә, келмейді. Кешірім сұрап. Жұмыстан қолдары босамай жатыр екен. Ермек телеграмманы қолына алып, орындық арқалығына сүйеніп, үнсіз тұрады. Бұрын мына жерде мына жерде Тим отырушы еді. Енді олар келмейді. Енді олар бізді сағынбайды да. Неге? Олар келеді. Жұмыстан қолдары босамай сайын келеді. Бар, қолымыз жоқ. Ермек басқа бөлмеге кетеді. Көрші әйел кіреді. Қайтеміз, олар әлі жоқ. Бүгін көңіл көтеретін, билейтін еді. Нәзила да кешігіп жатыр. Ойбай-ау, саған не болған? Қазір бәрі жиналып, менің шамым кеткен жатыр. Келсе келе жатыр. Құйшана шампан. Өзіне де, маған да. Көрші әйел шампанды құяды. Қамажай бокалдағы шампанды түгел ішіп салады. Әйел оған таңданып қарап қалған.
Сол кезде барып жерде жатқан телеграмманы көріп, оны қолына ала береді. Үнсіз оқып шығады. Өзіміз-ақ өткіземіз, өзіміз-ақ. Олар келмейді, өзіміз-ақ. Соңы